беру, денсаулық сақтау, полиция мен әлеуметтік сала мамандардың бір тобы баспанаға ие болады. Бұл туралы әкімдікке қарасты тұрғын үй және тұрғын үй инспекциясы басқармасының мамандары хабарлады. Осыған орай қала әкімдігі мен ипотекалық компания арасында келісім жасалған. Жалпы биыл қала бойынша 8000 азамат үймен қамтылуы тиіс. Ал кезекте тұрғандардың саны 47000-нан асады. Оның қатарында көп балалы отбасылар, әлеуметтік осал топтар, жетім балалар, мемлекеттік қызметкерлер, әскери қызметкерлер, үйі апатты болып табылған азаматтар бар. Осылардың арасында үйі бар 1823 адам кезектен шығарылды. Аз қамтылған отбасыларға тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы кредит беріледі. Бұған кезекте тұрған көп балалы толық емес отбасылар, мүгедек балалары бар отбасылар қатыса алады. Оларға тұрғын үй құрылыс жинақ банкі арқылы жылына 2%-бен 20 жылға дейін бастапқы жарнасы 10%-дық несие беру көзделген. Бұл ретте бастапқы жарнаның бөлігін қамтамасыз ету үшін әкімдікпен 1 миллион көлемінде тұрғын үй сертификатын беру қарастырылған. Қазіргі кезде басқармамен осы бағыт бойынша өткен азаматтарға 125 сертификат берілді. Сонымен бірге биыл кезекте тұрған және де тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы болып табылатын азаматтарға 5-10-20 бағдарламасы жүзеге асырылмақ. Жаңа жоба нұрлы жер бағдарламасының жалғасы. Кезекте тұрған кез келген адам бұл пәтерлерді ала алмайды. Жеңілдетілген несие пәтерлерін алу үшін соңғы 6 айда еңбек немесе кәсіпкерлік қызметтен түсетін кірістер 101 000 теңгені құрау қажет. Бұл дегеніміз, егер отбасында 3 адам болатын болса, ерлі зайыптылардың кірісі 3 000-нан 300 000-нан аспауы қажет.